Тасбұлақтың 90 жылдығына арналады. Тасбұлақ туған жерім атты өлеңді сіздерге жолдап берейін. Сөзі мен Ұлдыз Нұрланбектікі. Қаламсапты мен бүгін қолға аламын, елімді жерімді ойлап толғанамын. Ауылым 90 жасқа толып жатса, мен қалайша өлең жазбай оңаламын. Ауылымның тауынан бұлақ аққан, адамдары қайда кеткен шуап жатқан. Қой қоздап, сиыр төлдеп жылқылары, бәйгеден орын алып шулап жатқан. Тасбұлақ Тарбағатай бауырында, той болмақ 90 жылдық ауылыңда. Сағынышпен келетін ауылдастар, құтты болсын айтамын қауымыма. Маусым айы бұйыртса тойды бастар, жан-жақтан шақырады біздің жастар. Елім деп, жерім деп сағынышпен келгелі отыр екен ауылдастар. Ағайын Тасбұлағың жерің туған, жан-жаққа кетіп қалдың арман қуған. Марат пенен Сләмғазы әкелердай, Тасбұлақтан ақындар дара туған. Адамдары ауылымның ерекшеді, қалжындасып бірін-бірі демеушеді. Оларда сан жылдан соң сағынышпен той кезінде бірін-бірі көрмекшенді. Тасбұлақ, құтты болсын 90 жылың, халқың жиналушы ма еді бұлай бұрын. Ауылын мақтанышпен айтамын деп, толған іспен өлең жазды Нұрланбек ұлың. Мен өзіңді мақтанышпен айталамын, мұны айтпай қалайша мен жай табамын. Гүлдерің бүлдіргенің жай қалғанда, ауылым деп мақтанышпен қайталадым. Тасбұлақ, ауаң қандай, жерің қандай, қарақат бүлдіргенің балтам қандай. Бірін-бірі қуалап мөлдір бұлақ, сарқыратып жарысып қуанғандай. Жазды күні гүлдеріңмен жай қаласың, жата кетсең өзіңше бір жай табасың. Күзді күні егініңмен сапсары боп, сары алтындай ерекше бір байқаласың. Қысты күні борандатып келесіңде, талай қызық қалды ғой елесінде. Аязына, боранына қарамады, Шойынбаев Ақылбектің ерлігі елесінде. Айтпасқа болмады ғой романдарды, трактор қалған кезде ол жатпады. Елім деп, жерім деп ерлік жасап, ел үшін әрқашанда қол жалғады. Қайтейін елдің айтқан асуларын, тасбақа сары жота жазып бәрін. Жазды ғой ағаларым естідіңдер, адам түгілі жылқыны да тізіп бәрін. Өлеңді жаза берет санасып кім, шабыт келсе өлең түгіл жазбас шіркім. Ақын болып мен дағы туғаным жоқ, жай ғана Қаби молда баласымын. Той болат деп албаты шабылмайық, шаптырсаң да атыңды болады ғайып. Келешек ұрпақтарға қалсыншы деп, естелікке бір нәрсе қалдырайық. Жаза берсем өзіңе сөз жетпейді, Тасбұлақтың халқына ел жетпейді. Кетсе көшіп адамдары басқа жаққа, есімің Тасбұлақ деген еш өшпейді.